Ассаламу алейкум. Эфирде «Драйв» бағдарламасы бүгінгі шолуда. Кореялық автоөнеркәсіптің арнайы тек қазақстандық нарыққа арнап шығарған жол талғамайтын «Сангьонг Намат». Тесттегі модель престиж үлгісінде, ал келесі премиум комплектациясында артқы бамперде парктроник орналасады. Сондай-ақ салонның іші толықтай былғарымен қапталады, ал төбе жағы жүкті тіркейтін рейлингпен қамтылады. Жол талғамайтын көлік болғандықтан Наматтың клиренсі жеткілікті, үлкен, негізі ресми дилерлер 227 миллиметр деп жариялаған, ал бұнда 234 миллиметр тіпті. Бұл енді қысқа дөңгелектер қойылғаннан болуы мүмкін. Наматтың алдыңғы жағы осы капоттағы ереленген түзу сызықтардың арқасында өте ірі көрінет. Шамдарда міне өте үлкен алдыңғы радиаторы екке бөлінген және де хроммен қапталған. Наматтың артқы жүк салғышы ерекше ашылады. Білмейтін адам алдында мына жерін тұтқасын тартып көру мүмкін, бірақ ол өз белгісін басқанда ашылады. Іші 360 литр. Артқы орындықтарды әдеттегідей жатқызып қойға болады. Басты кемшілігі енді бұл жерде ауыр сүмкеңіз болса, оны міне жерден көтеріп жатқан кезде қиындау болуы мүмкін. Арты тым биік деп айтсақ та болады. Оның үстіне сумканы қойып жатқан кезде бамперді де сырып алуға болады. Енді тағы да қайталап айтам, бұл отандық көлік болғандықтан қатты енді минустарын айтқымыз да келмейді, көргіміз де келмейді, бірақ енді айтуға тура келет. Барлық материалдардың сапасы енді пластик жұмсақ болса да, қалған жерлері енді қатты пластиктен жасалған, уақыт өте келе ол сылдырлауы мүмкін, бірақ енді жүргізушінің өзінің жүрісіне байланысты ғой, күтіміне байланысты. Наматта электрикалық құралдарды қуаттайтын немесе қосатын түрлі тетікшелер бар. Бұнда USB, AUX жанында, міне қосымша осы қораптың жанында да бар. Сондай-ақ міне бір ерекшелік десек болады. 3 килограммға дейін енді салмағы бар дорбаларыңызды мына жерде іліп қоюға болады. Бұнда әзірге климат бақылау жүйесі орнатылмаған, әдеттегідей қарапайым стандартты кондиционер жүйесі. Жазда суытылады,
Енді бәрі түсінікті женгіл басқарылады. Алдыңғы панеля дизайнерлік бір шешімдермен ерекшеленбейді. Кәдімгідей қара панель, қара пластик. Мына жерде қарасаңыз, міне панель тура келе жататта, осы жылыту дефлекторлары қасынан бір материал жетпей қалған сияқты ма, белгісіз себептермен осылай жеке жасалған төрт бір шетіліп. Көлікке алғаш рет отырған кезде енді мына батырмалардың көптігінен көзің шалынады. Негізі барлық қажетті функциялар, электрикалық жүйелердің бәрі бар, бірақ орналасуы қызық. Жаңағы айтып өткен телефонды басқару жүйесі мультимедиалық міне магнитоланың астында тұр, ал оның дыбысын басқару жүйесі мында, яғни біраз отырып барлығын өзіңіз тиянақтап көріп алсаңыз, енді бір апта немесе 3-4 күннің ішінде үйреніп кетуге болады деп ойлаймын. Номадтың артқы жақ орындығы енді айтпаса да түсінікті, өте кең. Артқы орындықтары қазір жатқызылып тұр, ол қайтадан орнына да қойылады. Сондай ақ бұнда алдыңғы орындықтардың арты ортасында қосымша қалталары бар. Бұнда 3 ересек адам толыққанды, тіпті толық болса да сиып кетеді. Бізге тестілеуге берілген көлікте 2,3 литрлі қозғалтқыш орнатылған, онда 150 арғымақтың күші бар. Сондай ақ бұнда дизельді қозғалтқышта қойылады. Ол механика және 6 сатылы автоматпен жұмыс істейді. Жалпы бұл көлік қалада ғана емес, далада, дала жолында жүруге арналған, сондықтан бір күндік тест барысында енді жүріс бөлігін сынап көрдік, негізі қаттылау шындықты айту керек. 100 шақырымға көлік 10-13 литр шамасында жанармай тұтынады. Алты сатылы автоматты механикалық түрде де басқаруға болады. Оның батырмалары міне рульде орналасқан. Төмендету және жоғарылату. Көліктің артқы дөңгелектері үнемі жүріс кезінде жұмыс істеп тұрады. Ал негізі саз батпақ балшыққа түскен кезде қосымша дөңгелек қосылады. Яғни алдыңғы дөңгелектері ол мына батырма арқылы басқарылады. Негізі көлік өте биік, бұнда 16 диаметрлі дөңгелектер тұр, бірақ резинаның өзінің диаметрі өте үлкен, 245-70. Көбінесе біз қала ішінде жүрдік, негізі қала ішінде жүргізушіге не керек? Мынандай кей кезде бір қатардан екінші қатарға бұрылғанда тез жылдамдық керек болады, бірақ ол шындығын айту керек шапшаң машина емес, бар қуаты тахометрдегі 3000 айналымнан ғана пайда бола бастайды, оның өзінде қозғалтқыштың дыбысы қатты естіледі. Бұл көлік негізі еркек адамдарға арналғаны дизайннен ақ көрініп тұр. Мына дифференциалды басқару, сондай ақ мына қысқы қарлы режимге басу тетіктері бар. Жалпы дизайнның өзі енді әйел адамға қатты ұнай қоймасы анық секілді менің ойымша. Жалпы бұл қазақстандық алғашқы жол талғамайтын көлік болғандықтан енді менің ойымша барлық материалдар сапасы да жүріс бөлігі де барлығы жақсы, көп нәрсеге тиіскім де келмейді, себебі өзіміздікі.
Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман Хабар 24 арнасының эфирінен драйв бағдарламасын өткізіп алмаңыздар. Жолда абай болыңыздар.